Достар, осы жерге ойын алаңын салайық. Иә, керемет идея. Мен көмектесемін. Бәріміз бірге. Барлық жасалған қадамды мұқият ұйымдастырайық. Осылай істесек, тапсырманы орындау оңай болады. Достар, ойласып бірге жұмыс жасаймыз. Иә, жақсы идея. Достар, ойын алаңының сызбасын жасау керек. Керемет, мен көмектесемін. Рахмет. Сызба жасауды маған тапсырды, енді барымды салып жасаймын. Мінекей, ойын алаңының сызбасы дайын болды. Достарыма апарып көрсетемін. Алияр сызбаны жүйелі жасады деген ойдамын. Иә, өте ұқыпты. Дұрыс, мен де солай ойлаймын. Жарайсың, Алияр. Мен мықтымын, мен үшін қиындығы жоқ. Бірге жасаймыз, досым. Дайын, енді қояйын. Ух, салмағы бар екен. Бітті, таза жұмыс. Міне, құрылыста басталып кетті. Мына заттарымыз сапалы екеніне сенімдімін. Қазір бәрін тез арада бітіреміз. Бәріміз жұмысты жасап жүрміз. Иә, команда болып істейік. Ал мен жоспарды тексеремін. Мен тақтай әкелдім. Бірігіп істеген жұмыстың нәтижесі жақсы болады екен. Балалар, бірге құрастырайық. Иә, дұрыс, тұрақты ұстаңдар. Мына жерге сәйкес Қазір бектемін. Балалар, бірге құрастырып жатырмыз. Міне, достар, ойын алаңымыз да аяқталды. Иә, біз команда болып жасадық. Қандай керемет. Ойнауға болады. Жарайсыңдар. Ойын алаңы өте жақсы болып бітті. Енді мен осы жерге балалардың қауіпсіздігін сақтау үшін келдім.